Жітіқара ауданында ауыл аймағы жарланып, елді мекендердің еңсесі көтерілуде. Жаңа нысан пригородный ауылында іске қосылды. Нысанның ашылуы республика күніне орайластырылды. Мәдениет үйінің жабдықталуына Комаров Тау-кен өнеркәсібі жауапкершілігі шектеулі серіктестігі демеушілік көрсетіп, ашылу салтанатына да қолдау білдірді. Республика күні қарсаңда пригородный ауылдық округінде әлеуметтік маңызды нысан мәдениет үйі ашылды. Ол ауыл ел бесігі бағдарламасы аясында салынған болатын. Ауылдың жаңа көрнекті орны тұрғындардың белсенді әрі пайдалы уақыт өткізуіне арналған. Қажетті техника және құрылғылармен қамтылған. Бұл жабдықтар Комаров кен өндіру кәсіпорнымен жасалған меморандум аясында сатып алынды. Қызыл лентаны Жітіқара ауданы әкімінің орынбасары Фархат Балашов пен Комаров Тау-кен кәсіпорны өкілі Антон Труханов қиды. Айта кету керек, кәсіпорын мәдениет үйінің жабдықталуына демеушілік көрсетіп, мерекенің ашылуын ұйымдастыруға да қолдау көрсетті. Пригородный ауылында қуанышты жағдай. Мәдениет үйінің салтанатты ашылуы өтіп жатыр. Ауыл ел бесігі бағдарламасының арқасында биылғы жылы құрылыс аяқталды. Осыған орай мерекелік концерт өтеді. Жобаға үлес қосқан адамдарға алғысымды білдіремін. Әсіресе Комаров кен өндіру кәсіпорнына ерекше алғыс айтқымыз келеді. Олар өз қаржы есебінен мәдениет орталығын толық жабдықтады. Енді ауыл тұрғындары мен өнерпаздары әрдайым іс-шара ұйымдастыра алады. Очень приятно, что сегодня уже первые мероприятия здесь прошли. Шынымен де бүгін жаңа мәдениет үйінде алғашқы шараларымыз өтіп жатыр. Бұл өте керемет. Кішкентайлардан бастап, ересектерге дейін осы жерге жиі келіп, жаңа нысанды пайдаланады деп үміттенемін. Балалар түрлі үйірмелерге барып, өз сүйіктісімен қуана айналысады. Ал ересектер бос уақыттарын қызықты өткізетін болады. Біз де өз тарапымыздан түрлі шараларды ұйымдастыруға көмектесіп, жаңа ұсыныстармен бөлісетін боламыз. Жаңа нысанның құрылысы 2023 жылы басталған болатын. Қазіргі таңда қолданысқа беріліп, абаттандыру жұмыстары жүргізілуде. Мұнда спорттық бағыттағы жаттығу залы, кітапхана, би және акт залы мен қатар 100 орындық көрермен залы бар. Алдағы уақытта балаларға арналған 8 үйірме ашу жоспарда бар. 54-го года образовался наш поселок. Біздің ауыл 1954 жылы құрылған болатын, бірақ сол уақыттан бері мәдениет үйі болмаған. Бұған дейін мерекелік шаралар әкімдік ғимаратында өтетін. Онда кітапхана да орналасқан. Қазір кітапхананы осында көшіріп, мәдениет үйімен біріктірдік. Және Хуторок мәдени бірлестігі де осында көшті. Бұрын мектепте болған еді, енді осында жұмыс істейді. Тұрғындар мәдениет үйі керек деп өтініш жасайтын. Бүгін арманымыз орындалып жатыр. Жаңа сахнаға шыққан өнерпаздарды көпшілік ыстығы қыласпен қарсы алып, көрермендер залы қонақтарға тез толды. Бұндай нысанның ашылуына ауыл тұрғындары дән риза. На открытие Дома культуры. Мәдениет үйінің ашылуына келіп отырмын. Бұны көп жыл күттік. Соңғы рет мұндай мәдениет үйі кеңес заманында болған еді. Содан кейін құлдырау басталып, ешқандай белсенділік болмады. Ауылда жағдайымыз өте жақсы. Өйткені халық үшін бәрі жасалып жатыр. Жол жақсы, жөнделген. Көшелер самаладай жап-жарық. Абаттандыру жұмыстары да жүйелі түрде жүргізіледі. Мұның бәрі үкімет пен жергілікті атқарушы биліктің арқасында. Өте ризамыз. Құдайға шүкір, осы село пригородныйда мынандай не ашылып жатыр, ДК ашылып жатыр, біз бәріміз қуаныштымыз. Ну, бәрі жақсы болсын. Рахмет бәрлеріңізге де. Республика күніне орай көп жылғы адал еңбегімен ауылдың дамуына үлес қосқан тұрғындар марапатталды. Сондай Комаров Тау-кен кәсіпорны басқарма төрағасына ауыл өмірі мен дамуына белсене қатысқан үшін алғыс хат жолданды. Ашылу салтанатының көркін жуырда Грецияда гір көтеруден әлем чемпионатында қола жүлдегер атанған жітіқаралық спортшы Кирилл Мартынчиктің ауыл балаларына арналған шеберлік сабағы қызықты ете түсті. Спортшы балаларға дұрыс және қауіпсіз жаттығулардың түрін көрсетті. Ирина Новицкая, Айжан Каламбаева, Диар Ахметчин, Костанай телеарнасы.